Осы және өзгеде ақпараттар жөнінде енді толығырақ. Атырау облысындағы екі ауданда Жайық өзенінің деңгейі көтеріліп, қауіпті межеден асты. Қазір облыс бойынша бөгеттердің маңында кезекшілік қойылып, ахуал бақылауда тұр. Эвакуациялық пункттер әзірленіп жатыр. Бүтін ауданда балабақшылардың жұмысы тоқтағаны, мұнайлы өңірдегі қазіргі жағдай туралы әріптесім Қымбат Дайырқызы баяндайды. Атырау облысында жаға бекіту жұмысының 99-да 6% аяқталды. Бас аяғы 522 шақырым бөгет соғылды. Биліктегілер Ресейден жіберілген мол судың елді мекендер мен қалаға кесірін тигізбеу үшін сақадай саймыз деп отыр. Өзен деңгейі қатаң бақылауда, бірақ нақты қарқыны мен көлемі қандай боларын кесіп айту қиын дейді. Нақты есебін ешкім айта алмайды, бірақ әлі келу деңгейі қарқынмен келмесе де, яғни жаңа 2-3 сантиметрмен келіп тұрады деп, негіз толық есеппен 3-4 күнге созылады деп есептеп отыр. Біздің соққан балдарға енді су жетіп жатқандықтан, бұл біздің есебімізбен әлде уақытқа дейін бұл ұстайды деп есептеп отырмыз. Яғни қауіпті деңгей бұл жерде негізі жайықтың деңгейі. Соңғы тәулікте Индер ауданындағы Жайық өзенінің су деңгейі 35 сантиметрге көтеріліпті. Осылайша қауіпті деңгей делінген 845 сантиметрден 42 сантиметрге асқан. Бұл аудан биік жерде тұрғасын жауаптылар қауіп жоқ деп бұған дейін де айтқан. Дегенмен бірінші кезекте жүкті әйелдер мен көмекке зәру науқастарды эвакуациялауға орын әзірлеп, қазірден қамданып жатыр. Денсаулық басқармасының тапсырмасымен сол үш ауылдағы медициналық пункттар мен дәрігерлік амбулаторларға кезекші көліктер қазір қойылды. Яғни кез келген уақытта жылдам арада барлық осы эвакуациялық шаралар қабылданатын болады. Алдын ала осы ескерту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Махамбет ауданында да өзен деңгейі қауіпті межеден 13 сантиметрге көтерілген. Бұған дейін ондағы 15 мектептің оқушылары онлайн форматта білім алуға жіберілді. Ал бүгіннен бастап 16 балабақша жұмысы уақытша тоқтатылды. 16 балабақшада жұмыс тоқтатылғанмен жұмысшылардың жалақысы тоқтатылмайды, 100% төленеді. Төтенше жағдайға байланысты заң аясында жалақылар тоқтатылмайды. Қаланың өзіндегі қазіргі ахуал тұрақты. Бұған дейін төтенше жағдайдың алдын алу үшін шаһар маңындағы бірнеше саяжай тұрғындарына көшу жөнінде ұсыныс берілген. Қайыршақты ауылдық округіне қарасты үш бау-бақша қоғамдастығынан 66 адам маусымдық үйден тұрақты баспанаға көшкен. Қымбат Дайырқызы, Әзілхан Уахитов, Атамекен Бизнес, Атырау облысынан.